Бар мында Марсель Эфенди, сіздің ауылда неші грақарлар, мұна сіздің ұшырақта біз білебіз қолық бі көп түгіл, мында неші қали тәргелігі мәселен? Орша районы Сарайшықшы ауылында мәдәниет жұртында жетекші болып іштейм, әлі мен 2 жыл ғана іштейм. Мұна әліге әйтілген фикірлер біле мен тұлысын шәдіп әйтірлік келішем. Бізде деген шулық проблемалар ену, мұна әлі Рауэл әйтіп кетті, тұжы шул мұна өзім сам хазайын, сам құжа дегендей. Әлі аннан сыңдаған әлі кетесі келген фикір шул, қазіргі уақытта ешілер бік тотар жырларына, тотар мұңларына бік тартылмайлар. Алар клубқа шығадаған, өзінің телефонын шығарып қойадаған ұлттығы, 20 мүмін әте алып бергенде, шында қорап ұтырайынды ұлттығы, делавый вид саздавайды етіп. Как бұттан да Мәскеуден кімдер аңға айты, шында үйттігі қорап тұрсан, қошылар жиырылған, сәхнеге дипперивілік айтып ашасаң, мұның дей орты нешік боласың, ұна сәмі дейм. Енді біз концертлар өткәрәбіз, Яшын Батырын түгіл, анысығындан енді түгі оларын ашатып, шертіп, дейтіп, шуайттырып өткәрәбіз енді. Но енді мұна бары бір ұлттығы топик ұрақ пұт. Юл дейбі әйті өсі келейінде, менің мұна тәқдейім шол, әлігерек мәктеплерді характеристикалар язалар. Мұна әдәби сәнгәтті қатнашалар, концертларда қатнашалар, нетелер характеристикалар, олар бік зор шында дейтігі рөл ойнап тұрады. Қазіргі уақытта менің шау ол әйбір жоқ. Анасың мұна тағын бір тәқдейім, енді ол тігі, может, тігі фантастический характер. Әзімі көпімі, біз бекенде қайыр мұна жәмғиет социализмнан кетті, қайыр энтузиазм білеген түгін. Қазірші капитализм ғана барып жетмеді ол. Но шул капитализмға ябышып тұрабыз деп әйтерлегенде. Шулай болғаш... Мұнда әлі тағын бір момент бар, әйтелер бетәлі, юрғаныңа қорап ояғыңызсыз деп. Түрлі кіші соны болған ауылдар бар. Әм бізнің бүгін қунақ бар, Резида ханым, сіз әйтіп кетсегіз еді мұнда Асинова бестесіндегі мәдәниет ұрты турында, керісінше сізде халық көп. Мына бұл мәселені неше хал етесіз, халық көп болғанда, кімдердір жия алмаған уақытта сізде толысынша сыйдыра алмайлар деп білем. Дұрыс, біздің Яшыл Өзен районында мына бұл яңа мәдәниет ұрты салу турында бір сөз айтасым келе, мен білгенігінен 5 яңа мәдәниет ұрты салынды. Көп мәдәниет ұрттарында капитал ремонт бар, мына біз өзімізде капитал ремонт күтіп яшаушылар. Біздің мәдәниет ұртына келгенде әлбәттә эшләү бик ауыр. Безнең бистәбездә 18 мең халык яши. Менә Рауэлнең районында гына 14 мең ди. Ә безнең бер бистәдә генә 18 мең. Әлбәттә күп арасыннан сайлап алу җиңелрәк. Шулай да аның үз авырлыклары бар. Теләүчеләр бик күп. Без аларны сидер алмыйбыз. Әлегә дә баягы специалистларыбыз җитми. Безнең мәдәният йорты элекке иске проект 69 елда ук тапшырылган. Анда ул киноконцертный зал буралар кына. Анда менә нинди дә булса кружоклар эшләү өчен бүлмәләр бөтенләй юк дияргә була. Ярты клубны библиотека алып тора инде. Калган шул кечкенә-кечкенә урыннарда без шөгыльләнәбез. Хореография мәсәлән коллективында 90 бала шөгыльләнә. Аларның класслары юк. Алар хәзерге сәхнәдә. Сәхнәдә. Во-первых, инде кем әйтмешли, бик бааларының сәләмәтлеге өчен дә зыян дип саныйм инде мин. Шуңа күрә залға кіші тұтыру деген мәселеде енді түрлі уақыт бола енді. Біздің шәһәрге яқын болу себебі келген артистларға бары аларның өздері халық арасында популярлығына яғынты ясы енді біз халықны бірнеше клубқа тартып кетіре алмаймыз. Артистлар хақында біз әлі сұмырақ сөйлесіп жүрміз. Ленар әфенді